Елордадағы ірі сауда орталықтарының бірінде халықты коронавирусқа қарсы вакцинациялау жүріп жатыр. Бас қаладағы әзірге жалғыз егу пункті сенбі күні ашылған. Дәл қазір сол жерден әріптесім Саят Ермек тікелей байланысқа шығып тұр. Саят, жалпы ахуалғанда ине салдыруға келгендердің қарасы көп пе? Айта бер, Саят. Әнуар, армысың, халықтың қарасы қалың, бүгін күн сейсенбі, жұмыс күні екеніне қарамастан, көріп тұрғандарыңызда екпе алуға келгендер өтті көп. Дәл қазір біз вакцина алғысы келетін нұрсұлтандық астаналық азаматшаның бірімен тілдесейік. Сәлеметсіз бе? Аты жөніңіз? Аруна Сабыр. Аруна, не себепті екпе алу туралы шешім қабылдаңыз? Қалай шешім қабылдаңыз? Менің ойымша, ол денсаулығым үшін өте маңызды. Және қалада еркін қозғалуға мүмкіндік береді, және шетелге еркін саяхаттауға мүмкіндік береді деп ойлаймын. Сондықтан келіп отырмын, осы 2 сағаттай кезекте тұрып, осы алға шешім қабылдады. Сіз университетте оқисыз ба? Мәжбүрлеу болған жоқ па, жалпы басшылық тарапынан? Жоқ, ондай. Өзіңіздің шешіміңіз, кезекті қаншалықты көп күттіңіз? Жалпы кезек тез жүріп жатыр ма, әлде ақырын ба? Кезек орташа деңгейде жүріп жатыр деп ойлаймын. 2 сағаттай күттім, әлі тағы да 1 сағаттай күтем деп ойлаймын. Рахмет. Аруна жаңа ғана айтып кетті, кезек шынымен де кішкене баяу жылжып жатыр, өйткені мұндағылар осынша адам екпе алуға келеді деп күтпеген сыңайлы. Жалпы мен қазір вакцинация процедурасын қалай жүретінін айтып кетейін. Қысқаша, бәрі стандартты жағдайда адам кезекте тұрады, өз кезегін күтеді және мына жерге келіп, келісім, яғни екпе алуға өз келісімін беретін қағазды толтырады. Одан кейін электронды табло тұр, сол электронды табло бойынша терапевттің қабылдауына кезек күтеді, және дәрігердің қабылдауында болады. Егер дәрігер денсаулықта ешқандай ақау жоқ, қан қысымы нормада және екпе салдыруға болады деген жағдайда, дәл мына жерде шатырларда вакцинация бізде жүріп жатыр. Дәл осы жерге келіп, азамат бізде екпе алады. Екпе алғаннан кейін жарты сағат мына бөлмеде бақылауда болады. Біз ол бөлмеге кейінірек кіреміз. Дәл қазір отбасылық медицина орталығы директорының орынбасары Гүлнұр Ахметжанова ханыммен тілдессек. Гүлнұр ханым, сәлеметсіз бе? Айта кетсеңіз, жалпы вакцинация қашан дәл осы сауда ойын-сауық орталығында басталды және қалай жүріп жатыр, күніне қанша адамға екпе салып жатырсыздар? Бүгінгі осы жердегі сауда ойын-сауық орталығында сенбі-жексенбі күні жұмыс бастадық. Сенбі-жексенбі тек қана сауда орталығының қызметкерлерін екпе жүргіздік. Кешегі күні 12 сәуірден барлық қала тұрғындары Қазақстан Республикасының барлық азаматтарына екпе жасап жатырмыз. Кешегі күнде 250 адам екпе алды. Бүгінгі жоспар бар ма, қандай да бір халықтың қарасына қарағанда көбірек па, азырақ па деген сияқты? Қанша нақты план жоқ, қанша адам келеді, бәрін сағат 10-ға, кешке 10-ға дейін қабылдаймыз. Жалпы екпе қоры жеткілікті ме? Дефицит болуы мүмкін бе? Қазіргі таңда ешқандай дефицит жоқ, қор жеткілікті. Менің түсінуім бойынша, мен мысалға осы орталықтың ішінде қыдырып келе жатып, кез келген уақытта кезекке тұрып, екпе ала алам, солай ғой, әлде ертерек жазылу керек пе, процедура бар ма, қандай да бір? Ойын-сауық орталығына келген әрбір қала тұрғыны жеке куәлігімен кезекке тұрып екпе алса болады. Алдын ала жазылып керек емес. Нешеден нешеге дейін қандай форматта жұмыс істейсіздер? Қысқаша ғана айтып кетсеңіз. Ойын-сауық орталығының жұмыс кестесіне сәйкес таңертеңгі 10-нан кешкі 10-ға дейін жұмыс жасаймыз. Жаңағы айтып өткендей, кезекпен қабылдаймыз. Бірінші тіркеу өтеді. Бұл жерде біріншілік термометрия өткізіледі. Алдын ала жаңағы паспортны даныларын бәрін енгізіледі. Кейінгі этап зонада терапевтің бақылауына кіру, тоже кезекті реттік санымен терапевтің қарауынан өтеді. Терапевт барлық медициналық қарау тексеріс жүргізеді және келіп отырған азаматтың барлық паспорттық даныларын базаға енгізеді. Келесі бөлім ол вакцина екпе алу бөлімі, бұл жерден алады. Ефир уақыт бізде сәл шектеулі. Үлкен рахмет. дәл қазір біз вакциналаудан кейінгі күту аймағына кірейік. Дәл осы жерде бізде екпе алған азаматтар жарты сағаттық бақылауда, дәрігерлердің бақылауында отырады. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Ем болсын. Сізден сұхбат алсақ, иә? Аты жөніңізді айта кетсеңіз. Байдинова Загифа Нұралбековна. Қарасам, жасыңыз 70-темін. Вакцинацияға қатысты мынадай стереотип бар ғой, жалпы егде жастағыларда қандай да бір жанама әсер болуы мүмкін, денсаулыққа әсер етуі мүмкін деген сияқты. Содан қорыққан жоқсыз ба? Жоқ, қорыққам жоқпын. Вакцинация жақсы өтті, басым ауырмайды, анжерім құшымайды. Бәрі жақсы. Әзірге бәрі жақсы. Бәрі жақсы. Неге шешім қабылдадыңыз вакцина алам деп? Оны, чтоб біреуді заразит етпеуге, өзім ауырмайым, сосын немеремді, туыстарымды, жол ашық болсын деп, бәрі денсаулық болсын деп, бір-бірімізге барып, қалыпты өмірге тезірек де? Тезірек өтуге сол үшін ашық болсын деп Қазақстан, бәр еліміз аман болсын деп, сол үшін вакцинациядан өттім. Бәрі жақсы, бәрін шақырамын, вакцинацияны өту керек, сонда тезірек жеріміз ашық, бәрі ашық болады, жақсы болады, ешкім де ауырмайды. Рахмет. Денсаулығымыз ем болсын, шипасын берсін, ауырмаңыз. Рахмет. Ал мен айта кетейін, халықтың көптігіне қарамастан бұл жерде жалпы бұлай жамрау немесе айғай шу шығару, ұрыс шығару деген бір сағат көлемінде осы жерде жүрміз. Ештеңені байқамадым, халық тәртіппен екпесін алып жатыр. Ал сөз соңында мен жалпы вакцинация бойынша елдегі ахуалды баянда кетейін. Біз сәл шағын графика дайындаған едік, дәл қазір режиссерлар қосса. Жалпы Нұр-Сұлтан қаласында екпенің бірінші компонентімен әзірге егілгендер 34,000 адам, ал екінші компонентпен екпе алғандар саны 8500-ден асып жығылады. Жалпы Қазақстан бойынша барлығы бірінші компонентпен екпе алған адамдар 385,000-нан мыңға сәл жетер жетпес, ал екінші дозаны алғандардың саны 106,000 адам. Осы жерде Әнуар айта кетейін, бұл ел ордада қоғамдық орында ашылған жалғыз мұндай екпе пункті, ал бұл тұрғыда Алматы қаласы өте жақсы жұмыс атқаруда. Өйткені оңтүстік астанамызда бүгінгі дейін 50-ден аса қоғамдық орындарда осындай егу пункттері ашылған екен. Менің айтарым осы. Түсінікті ақпарыңа рахмет дейміз, Саят.